Бүгін мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіқалықова бірқатар елдің төтенше және өкілетті елшілерінен сенім грамоталарын қабылдады. Қазақстан мен достық қарым-қатынас орнатуды көздейтін үш елдің дипломаты Ақордаға келді. Босния және Герцеговина, Эль-Сальвадор, Нигерия елшілерімен мемлекеттік хатшы бірнеше тақырыпта сұхбат құрып, екі жақты серіктестікті дамыту жолдарын талқылады. Босния және Герцеговина елшісімен кездесуінде Гүлшара Әбдіқалықова ЮНЕСКО-ның материалдық емес мәдени мұраны қорғау жөніндегі комитетке сайлау барысында елімізге көрсетілген қолдау үшін алғыс айтты. Мұнымен қоса мемлекеттік хатшы екі елдің сауда палаталары арасындағы тығыз қарым-қатынас орнату қажеттігін сөз етті. Ең алдымен бізге екі ел арасында тауар айналымын арттыру керек. Инвесторлар қаражат құю үшін біздің елдердің мүмкіндіктерін жан-жақты түсіндіру қажет. Мұнымен қоса біз Қазақстанмен халықаралық ұйым шеңберінде серіктестік орнатуды көздейміз. Үздік ұлтаралық қарым-қатынас орнатқан Қазақстанның біздің ел үшін тәжірибесі маңызды.